Ноғай тіліндегі берулер эфирімізді бардырадылар. Күн яқшы болсын, сыйлы ямағат. Яңыларда йұртымыздың орталығында орнасқан музейлердің бірісінде халық яратушылығының көрсетуі ашылды. Біздің мүлетімізде өмір-өмірі өнерші адемлер аз болмағаннар. Олар сөлі дәрекетлейдер. Ноғайдың әдеттегі өнершілігін өрлендіре таған адемлер ақында біздің алдыдағы сюжетімізде. Усталардың шахары деген конкурс көрсету бізім ертімізда өте тағаны бірінші ел туыл. Мұнда бізім ерде ешайтаған усталар ерлі мүлетлердің әдеттегі өнершіліклерінен басылап, әлігі замандағы саниятта қолығы етерлер. Бұйылғы көрсету республикамыздың 100 елығына аталып, бай ем ярасықлы болып ярастырылған. Турасын айтсам, мен бек қуандым, уже бірінші ел туыл өте таған қарайтанымын. Бізім Ноғай район көтірі бек өктім болды маға. Өктім болатын қай дейсо, ескі жойылған затларды, оқ, яй, кейім тігу, немен күтір затты бұл көрсікон, қуанамыз. Ноғай деп айттырма көлек, шынтыр Ноғай өзілер қайтып еткенді күтірі. И мұна бізім яслар, қызлар, со жойылған затларды көтеріп, жойылған затларды мүлетке әкеліп, орнына салятырына өкілі жатты. Мені қараса, мені сұвыртқысы, қамышысы, донер, домбыра, ақ, оқ, яй көтір жатты көшті. Бек қуандырдылар бұл. Мен көптен берді сол затларман алсамын. Бейіл бек үсті нелер ұсталық бары жоғары болған. Көрік тағдар өтіп, тешкеріп қарамарек көтір затты. Деп айтпау бары кішіккен екен зат көрінмей қамағы болы. Айкон зат көрінік болады, а кішкен оның артық болмағы болы. Сол затларды бейіл қарап, көтір затты оценка бермей керек. Аруды болмағы керек. Қайсы район аруды, қайсы ұсталық кім ару өткен соң көтір. Ноғайлар ер балаларды кішкейлей, ат үстінде жүруге, оқпан яйман құланып білуге, қамышы сламаға үйреткендер. Қамышы, шоқпар, сыбыртқы, оқ, яй, бұл сауыт садақлар Ноғайда бұрыннан алып құланылғандар. Сөйлегі ұсталар бұрынғы сауыт садақларды сыбыртқылардың өрмелерін янландырмаға шалысадылар. Мен әкелгенім міне үш қамышы, бір шоқпар, оқ, яй садағымын бірге. Ол бізде Ноғайдан ерте келген затлар. Со ерте келген затлар мен дедушкамнен сүйген қайыспан құлық өтпеге, өрмеге, юен түйген қамшы еткен, мынандай сыбыртқы еткендер, қайыспан болатан затларды саулай етіп тұрғаннар алдыңылар. Соны просто жүрегімге юықмаға қайыстың несі. Соны ман, менде қайыстан өремен көргіспеге алып кегемен мұнда өзім құлқыларымды. Мен ертеден дядемнан көргімін Шоқайдан. Шоқай өретен еді, мен бала заманда сылап тұрғамын. Ол өретен еді. Сонадан көргенім, мұнен соның несімен сөлігөші өремін. Көргіскен затларын нелерін, өзімнен де ұжы сөлі телефон бар, интернет бар, не бар, басқа нелерді қарап, ару етіп болып шалсамын. Ковадам ару ярасық юен салықсы келеді атына, ару ярасық ер салықсы келеді, қолында да ару қамшы сүйеділер. Көп адам келіп тілейді етіп беріңізді, пажауызды, соны мұне әркім жүрегіне етік болып, етеміз, береміз, көрсіндер бізім еткен затларымызды көтересті. Біз кіндей затлар ең саулай галерея дайланып шықтым, бізім еткендей оғымыз, яйымыз, қамышымыз, онадей затлар ең бар, ерлер бар.
нелер бар. Ну, бізге, бізгіне құшайтан затлар ек. Көргі ек бар. Ана оқты қайдан үйренгесінді оқ ясау? Оқты неде көргімен Ноғайдың историясында, несінде сонадан қарап, соның эскизінен алып, сонадан еткенмін. Оқтыда алмас сүйгендер бар? Бар, көп, бек көп. Сөлі аддихат ететен ерлеріне, пешлеріне, нелеріне әледілер, аладылар көтересті. Бар, бек көп адам алады. Бұ ярасықылы Ақмештің авторы Аслан Түркменов, Адил Халқауынан, балалайынан қарт кешудың Ақмештің таварықларынды өскен Ясаденнің сосында меканың құрғанында бір сейірде йоқ. Намешті жиып аслағама мен кішке мештетіп бөнем, әлі кішке мештетіп. Сонымен ақытнан-ақытнан байға қораны салайымды, сонымен науынады икон болғаны. Мештеткім кеніп, не десе ноғайлар келген. Кавказғамында мұсылман болып кенінер, мешітте бізге беке оқ, сөйледі мұсылманымызды санаймыз өзімізді. Қайдан мақытынан яратып мешітті еткенім сол. Мен бала азаматында Түркменов мұсырвейдіп мемде дұшқан болын. Ол кішке несі бар еді, ше мастерскойы. Сонда арба жиған өзі, қайыспан алысып, арбаға саулай амуницасын несін еткен өзі. Созатлар есімде мен еріп, нетіп, білмеймін, сонадан кеткен бора шақыртынан яратқаман сүйбет өмен назатларды. Яйды неді тоқтамыстан ясарман танысып, Байысов, Назир, байысылармен танысып, сордан көріп, нетіп, қайым менде яратып, сонымен етіп бастағаным. Яслар сау осынлар келеділер, көбадем ясарма келеді. Яратадылар еті танзатынды, не десе алдыңы затты білісілер келеділер. Қайдай болғаны, затпан атқанларын. Это было необходимый зат аши алдын мына затлар. Яй, оқ, ашы құлана танзатлар. Аттын затларды бек керек зат, не десе ару отырып аттын үстінде. Ару юэн мен қоланып, ару ерлер мен қоланма керек біз өзімізге. Бұл көрсетуде бізім юртымыздың ұсталары Ноғайдың бай өнерін арияқлы көрсетпеге шалысқанлар. Киімнен алып термеге дейім, киізден домбыраға дейім, аскер сауытлардан ат құлану алатларға дейім халықтың бай асабалығының бір кесегі қараушылардың көз алдында тізілгенлер. Бары сүйгенлер сосы көрсетуді айдың соңына дейім тегін ұйықламаға бөлақлар. Көп болмай қыралымыздың башысының бұйрығы мен шілле айының басында яңы байрам тоқтастырылған әйелдің ем алалықтың күні. Ноғай арасында көрімлі әйелдер астылар сондайлардың бірі сақында бізім кезулі беруімізде. Икон халық ауылынан Асхат Емкеруан қарастарының әйелін замандасылар өз заманда егі білгенлер. Олар яшадан тайған үшін олардың әулетлері, жиенлері, әлі еншерлері түрлі тармақларда өз атларын сыймын айттырып келгенлер емкеледілер. Асхаттың ұлы Азамат Карасов ауылдың сыйлы яс иконлердің бірісі, еткен ісін еріне еткеріп білгеннен басқа еңде манелизатқа көрімлі әйел түзвеге етіскен. Өзінің ян осағы Залымханман, ауылда оны Лена деп таныдылар. Ол шаулетті өстірді, бәрісіне де жоғары білімлер берді, игі тәрбие да берді. Марқаулылар Солтан ішкі істер службасының ветераны, Аслан кеспісі бойынша юрист, қызлары Нурета педагог. Иконым Солтан, ол тұлған экономический факультет тұқтылымында Черкесікті. Оннан соң ол түсті Амонға. Амонда да почти сауға яшауын соңында сау Амонда еберді. Мына Чечняда асабытелерді көп болды олғыр. Вот, сонан пенсия шыққан сөлі өрен бойда әйелімен затыман көшкен сонда құлыл деді. Өзі подполковник званесі сапасы. Екінші ясым Аслан, ол юрист. Юридический образование сонда юрист бол құлыт еді мына ЖКХ-да неден өрен көйдін. А үшінші қызым, үшіншім ол неде құлыт еді сонда дом творчества сонда құлыт еді преподавать етеді музыка да затты оқытылған
Габарина Балкарский не доктор университет. У нас он был защищаться кандидат педагогических наук был. Все ли сон доклугут это сон, дом творчества, говорим, да. Орнда улетлер бар. Алашка кутрусты аулетлер. Яшалар барад. Разыман кутрусты, да. Олар маа раз боса. Мен разыман. Азамат пан Ленаның бар аулетлері айеллі, бала шағалы, яшауда орнасқан адемлер. Бүгінгі күнде ясыйкон өзін насыплі адем деп санайды. Сол насыптен Аллах айырмасын. Бәлі елдасылар, түнеуінлерде бізім құралымыздың күнін байрамшылау кешіліклерін бірісінде бізім ердесіміз талаплы оқытушы Наиля Сатимироваға Қараша Черкеш Республикасының ат қазанған оқытушысы деген өрметлет берілді. Бұл Наиля бізде қонақта. Хош келдің, Наиля, мен сені ақиректен құтылаймын, сосындай игі белгіде алғаныңмын. Наиля, оқытушының кеспісі ол әлбетте жүрек шақыруымен баратан кеспілердің бірісі. Сонан себеп, қайтып сайладың сол жолды, кімдер себеп болдылар сол жолды сайлауыңа? Оқытушының жолын сайлаған көп адамдардың ойлап сайлағандай болып, мен де өзімнің оқытушыларымға самаға мұрат етіп, сол оқытушының жолын сайлағанмын. Мен сайлағанымға сөйле-сөйле де өкінмеймін, тура жол алғанмын деп білемін. Сен өзің Қызыл Юрт ауылында оқығасың, онда да әлбетте сенде оқытушыларың бар бұрет көрім алғандай. Кімдерге зламас едіңді Наиля? Әше мен педагогикалық училищеде құтылып, өзімнің туған өскен ауылымға қайтып келдім. Онда іс жолымды мен бек игі білімлі, терен білімлі балаларды бек сүйетаған оқытушыларына арасында басыладым. Онда Булатукова Файруз Магомедовна, Матакаева Алимат Менгілбеевна, Булатукова Қылшыған Умаровна, менің бірінші оқытушым Есенеева Күлізар Меджитовна, Куонова Марияна Юсуфовна, көп-көп оқытушылар игі білімлі. Өзім істі сайламаға ойланамын, маға себебін еткен адем, ол өзімнің классный руководительницам. Ол бізде орыс тілін, литературасын үйірісті таныды. Сөйледі ол сілейді Кумратова Наймисаевна. Ол өзінің тевентілігімен, жұмсақ дауазымен бізді дерісілерге бек қызықсындырып, білет аған еді. Ар біріміздің үйрегімізге ашқыш тауып, бізді ақ үйрегінен сүйіп, сөйт бізден сілейт аған еді. Ол дерсілерінде хабарларды ярасық хабарлап, оқып білет ағаны. Мен сол сорды оқыса, сол персонажлар саулай көзім алдында үйрегенде көрет аған еді. Сонаға қарап, сонаға ұсам келіп, ойланаман әні сонадан кеткен деп, сайлағаным, ойым. Ойың, бек үйкен сүйімен қабарлайсын, Наиля. Әлбетте, қайтып ойланасын, мұны баладың кепленуінде, оқушының кепленуінде, оқытушының орны қалайды? Мен ойымман оқытушының жолы, оқытушының манесі баладың яшауында бек үйкен. Ол оны тек білімлерге, терен білімлерге үйретіп қоймайды. Ол балаларды бір-бірімен қатынасып, елдас болып, бір-біріне халал болып үйретеді. Оқытушы баладың жүрегінде көп елларға оқу еллар кеткенін сонда көп елларда, көп елларға қалады. Менде, например, қайсымызда да бар оқытушылар есімізге үлгі өтіп алғандай. Ол оқытушы нады ситуацияда қайтып етігеді деп өзіміз неволіна ойланып кететін моментлеріміз болады барымыз деді.
Мне сөйлеу заманда компьютерлардың яшауында, қолларында балалардың түрлі телефондары бар, олар алданадылар. Олардың мне эслерін өзіңе тартпаға, оқытушыға, оқушын есін тартпаға, әлбетте қиын болатын бор. А қадей ұсқылар сен қолланасынды? Қадей ұсқылар қолланма тиісілі дәлігі заманға келесілі ұсқылар оқытушыларға мне өзлерін дәрістерін беруде, балалардың эслерін өзлеріне тартуда қалай ойланасынды? Оқушылар, балалар оқыдылар, егер оларға қызықлы болса, кеспі дәріс қызықлы болса. Ем, о дәріс құр бір урокта қызықлы болып қоймаға керек ту. Ар урогында балаларды қызықсындырып білмей керек. Оларды қызықсындырақ үшін мен көп күш саламын. Менің оқушыларым айтпаған, Вексиелер картаман сілемеге. Онда олар қыралардың қалаларын таппа, қырларды, денгізлерді, көллерді, суларды таппа сүйеділер. Қайдам кроссвордлар решат етпе сүйеділер урокта. Статистический данныйларға арқаланып графиклер, диаграммалар түзбе сүйеділер. Географический задача әретпе сүйеділер. Ол есіқлар үшін айтсаң, дерісті көп заман алмайды, но балаларды деріске бек тартады, бек қызықсындырады. Но ем айтқым келеді, оқу саулай балаларға да бірттей болып берілмейді, еңілінен бармайды. Бірер балалар шалтаңлайды, а бірер балаларға оқу біраз қиынлы келеді. Мен өзім дерісілерімде саулай балаларды да қызықсындырып, ісілетпеге амал етемен. Ем, оңтып, субраз осал білетан балаларға задание сопережением беремен қайым, дополнительный информациясу бір конкретный темаға таппа, зілемеге беремен. О балалар ойтып, азырленіп, келіп, бас урокта, дерісте, басқа балаларды болып тақта шығып, көргістіп, аңлатып, өзілері хабарласалар, оларды оқытушы тыңлайтаған, тен дослары, елдасылары, класты оқытан балалар тыңлайтаған көріп, жүроклері көтеріледі. Ем сөйтіп, олар ар урокада ақыртын-ақыртын шалысып, дерсілерге әзірленіп, келеділер. Ем өзілерінің успехларын көріп, қуанып, сілемеге шалысадылар ар дәрісте. Етімісілер ақында айтыққанда, мүне біргесек, мүсіреу қатылар, сый грамматалар тұры, мүне бізде бұғын, біздің сыпырамыздың үстінде, әлбетте олар сенің ісіңнің тамамлары, сенің балаларың құлық өткен балалардың тамамлары, неге де сен мұнда сертификатлар да бар, олар тек сағат омында сенің оқушыларыңа да аталғанлар. Тек не өнерде біздің Қараша Шеркеш Республикамыздың 100 жылығына аталған, Россия Федерациясының күніне аталған байрамда кешіліктілердің бірісінде біз бәрін айтқандай болып, саған мынадай үрметлі ат берілді. Әлбетте оның әзірлену уақытында сен білгенде боларсың, а қайдай көңілмен жолықтың да осы үрметлі аттың берілуін? Әлбетте мен бек қуандым. Ем өзімнің ісімді, менің құлық еткенімді, ісімді, шалысқанымды көргенлеріне икон разылығымды білдіргім келеді. Ол тек қуанып қалғандай затту, ол мені, мен маңлауымман әмтеде таға да бек икон маға яуап береді, яуаплы етеді. Өзім алдымда да, ем оқушыларым алдымда да. Сау бол, Наиля, қызықлы хабарласу үшін, саға етімсілер сағынамын. Әлбетте, ар оқытушыға да ең бағалысы ол оқушының жүрегіне жол таппаға, ол ар оқытушының да басмұрады болады, сол жолды тапқан сағат тілеймін. А біздің телеқараушылардың есіне мен салама, бұл бізде қонақта Наиля Сатимирова, ол Қараша Шеркеш Республикасының ат қазанған оқытушысы. Сонымен бізім таң яқшы болсын деген беруіміз соңына келді. Мен сізбен аманласамын. Яқшылықпен қалыңыз, айтқандай, көрсеткендей, игі сылтауларымыз көп болсынар.